Қазақстанда батыл тойтарыс 2022 ведомствоаралық стратегиялық оқу-жаттығу жалғасуда. Ол ел президентінің күш құрылымдары арасындағы тиімді үйлестіруді қамтамасыз ету, олардың жедел және әскери техникалық үйлесімділігін жолға қою, сондай-ақ ведомствоаралық үйлестіруді күшейту жөніндегі тапсырмасын орындау шеңберінде жүргізіледі. Бұл жолы Айшабибі полигонында барлау бөлімшелерінің әскери қызметшілері нысана ату шеңберін шыңдады. Оңтүстік өңірлік қолбасшылығының әскерлерінде сондай-ақ басқа да күш құрылымдарында жауынгерлік даярлықтың қарқын артуда. Оқ атудан бұрын командирлер қауіпсіздік шараларын сақтаудың маңыздылығын тағы да бір рет қол астындағыларға жеткізді. Әскери барлаушылар да алға қойылған міндеттерді орындауға кірісті. Олар тағы да нысанаға дөп тигізді. Бұл жерде әскери дәрігерлердің де еңбек үлесін айта кеткен жөн. Бұл оқу-жаттығу арқылы далалық әскери госпиталь қабылдау реттеу бөлімі келген науқастарды қабылдап реттеп тиісті бөлімшелерге жіберіп отырады. Жан сақтау бөлімі ауыр халдегі науқастарға арналған. Сәулемен емдеу бөлімі оның ішінде рентген, зертхана, жалпы қан анализі, жалпы зәр анализі, биохимиялық анализ және госпитальді бөлім. Қазақстан армиясының арнайы бөлімшелері өз даярлықтарын үнемі жетілдіріп отырады. Әскери барлаушылар ұлттық мүдделерді қорғайды және елдің қорғаныс қабілетін нығайтуға үлес қосады. Батыл тойтарыс 2022 кешенді ведомствоаралық стратегиялық командалық штабтық оқу-жаттығуы жалғаса бермек. Ол әрбір бөлімшенің жауынгерлік мүмкіндіктерін бағалауға және олардың арасындағы өзара іс-қимылды жетілдіруге жол ашады. Қасымжан Байкүшіков, Руслан Сандыбаев, Жамбыл Ньюс.